Токио төрінен ақ жолтай ақпарат келіп жетті. Химия пәнінен 23-ші халықаралық олимпиадада Қазақстан оқушылар 3 күміс 1 қола жеңіп алды. Осылайша білім бәйгесіне бақ сынауға аттанған үміткерлеріміздің 4-еуі де тұғырдан көрінді. Жалпы биыл өзге де пәндер бойынша да қазақстандық оқушылар халықаралық додаларда жүлдегерленді. Алайда білім саласының кей мамандары олар жеткілікті дәрежеде дәріптелмей жатыр деген пікір айтады. Данат Дүйсенбеков 7-ші сыныптан бастап математикадан халықаралық олимпиадаларға қатысып келеді. Биылғы жетістігі күміс жүлде. 11 жыл бойы білім инновациялар лицейінде оқыған, ал соңғы 12-ші сыныпты халықаралық спектрум мектебінде тәмамдаған. Болашақта да бұл саладан алыстамаймын дейді. Сондықтан құжатын Ұлыбританияның әйгілі Кембридж университетіне математика мамандығына тапсырыпты. Комбинаторика деген саладан ұнайды. Және сан теориясы деген сала бар, сол ұнайды. Менің ойымша Қазақстан олимпиадаларда мықты. Мысалы осы өткен ИМО-да біз бірінші 20 мемлекеттің арасына кірдік. Данаттан бөлек биыл қазақстандық дарынды оқушылар математикадан халықаралық олимпиадада тағы 5 медаль жеңіп алды. Оның біреуі алтын жүлде. Бұдан бөлек 2021 жылы Қазақстан командасы физикадан 5, информатикадан 4, биологиядан 3 және лингвистикадан 1 медаль еншіледі. Оған жас химиктердің бүгінгі 4 жүлдесін қосыңыз. Қазақстандық таланттар халықаралық аренада ел намысын лайықты түрде қорғап, ұлттық құрама командасында әртүрлі деңгейдегі 500-ден астам медальдарға қол жеткізді. Өткен жылмен салыстырғанда негізгі халықаралық олимпиадаларда былтырғы жылы 12 медаль болатын болса, биылғы жылы 20-дан асатын медальға ие болды. Білім саласының кей мамандары Токиодан жеткен жаңалық спорт сайыстардың көлеңкесінде қалат деп қынжылады. Мәселен, химик әрі бас қаладағы 90-шы гимназияның директоры Аятжан Ахметжанұлы химиядан Қазақстан құрамасы осыған дейінде 2 алтын, 2 күміс еншілегенін айтады. Алайда оқушылардың осы тектес жетістіктері көп жағдайда жеткілікті дәрежеде дәріптелмейді дейді. Соңғы 10 жылдықта Қазақстанның пәндік олимпиаданың деңгейі едәуір деңгейде өсті деп айтсам болады. Ол математикадан да, физикадан да, информатикадан да пәндік олимпиададан жүлдесі алып жатқан балалар көп. Өкінішке орай дәріптелуі, халықтың оларға назар аударуы жоқ. Өйткені жалпы ішкі кеңістік ондай олимпиаданың бар екенін де білмейді, ақпараттық құралдар мүлдем дәріптемейді. Егер дарынды оқушыларды насихатта уақытында бағаламасақ, олар шетел асып кетеді дейді маман. Мәселен, химия олимпиадасында топ жарған 2 жас химикке ақш пен Оңтүстік Корея грант ұсыныпты. Сондықтан халықаралық білім бәйгесінде жүлделі болғандарға және олардың ұстазына мемлекет тарапынан қолдауды күшейту керек деп санайды. Сондай ақ аудандық және облыстық деңгейдегі кезеңдердің әділ өтуінде атап өтті. Токиода 21-ші жылғы халықаралық химия олимпиадасы. Сол секілді жылда бір пәннен өтетін халықаралық олимпиаданың жүлдегерлеріне мемлекеттен үлкен шарт-жағдайлар жасалу керек деп ойлаймын. Бұқаралық ақпарат құралдарға нақты тапсырма берілу керек. Мына балалар көрсетілу керек, дәріптелу керек. Өйткені балаларға ол алдындағы мотивация. Пәндік олимпиада ғылымның ең алғашқы тетігі. Сондықтан бұл нәрсеге көңіл бөлмеу мемлекет үшін дарынды ұрпаққа көңіл бөлмеу деп айтқым келеді. Аятжан Ахметжанұлы елімізде өтетін олимпиадалардың санын әр пән бойынша 2-ден асырмауды ұсынады. Бұл саннан сапаға өтуге көмектесетін көрінеді. Айтпақшы, халықаралық білім додасында жүлде алған оқушылар елімізде автоматты түрде жоғары оқу орнының грантына ие бола алмайды. Әзірге мұндай жүйе жалғыз Назарбаев университетінде бар. Нұршапағат Несіпбаев, Диас Қобланбаев, Хабар 24.